Йоу. Короче, достар, бүгін біздер тең выживать ететін боламыз. Жаңадан сервер ететін боламыз. Жаңадан біреуін дейтін боламыз. Короче, достар, бүгін біздер тең выживать ететін боламыз. Куларды өлтіріп алады. Менің олжам болуларың керек деймін. Сендер өлтіремін бергіле. Бағана ар жақтан бір ауылды көріп тұрмын. Сол ауылға баратын боламыз қазір. Оп, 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 оп. Өлтіреміз. Екі тамақ берді. Хорош, хорош. Ары өтте жителден еренесі тұр. Бұл бірінші көрді. Қой, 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 бауырым. Қоя қой деу керек. Бауырым, саған кете өлтірем, өлтірем. Кес бауырым. Өлмейтін бәле әкесің өзіңде. Өлшеш бәсе. Зайген. Ал достар, сіздер осы құрытпай лайк басып, комментарий жазып, тіркеліп кетіңіздер. Оппаны деп ауыл екен как раз. Жетеді екен, азықтары да керек шығар. Мә, бірде мынаны көрдім, кеттік. Тезірек лутайын, короче. Ойбай. Е, обсидиан как раз керек еді маған, обсидиандары. Обсидиан как раз керек маған. Кет, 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 как раз керек еді. Обсидиан. Тезірек, тезірек сындыр. Бүгін серияда как раз обсидиан керек еді. Портал соқпай қоя тұрамыз. Достар. Екінші портал жасамай қоя тұрайық. Мен мынандай жасағым келіп тұр қазір. Нет. Улучшение жасағым келіп тұр. Оны жасау үшін бірақ бізге алмаз керек. Сол алмазды табатын боламыз бүгінгі серияда. Бүгінгі серияда үй соғып нормально уже істеу керек. Бүгінгі серия бір сағаттай болатын шығар. Примерно, білмеймін енді. Қанша уақыт болады екен. Білмеймін мен, өзің білесің қанша керек екен. Тезірек, тезірек, секір, секір. Емес, короче. Мышықтар, неғып осы жетеді, деревняның мышық жүреді. Комментарий жазып кетіңдерші. Оппа, братуха, дым жоқ қой, да? Дым жоқ, дым жоқ. Ой, білемін мен, дым жоқ болады ішінде. Қаша бар, короче. Оппа, мына жақта, короче, кім жүрген көріпсіңдер. Мен көтіміз қысайық, тиіспей қояйық бүгінгі серияда. Хе-хе. Ой, емес, мына жақта қазу керек те. Бауырым, қалай отыр, мен қазып алайын. Оп, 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 алып алайын, то есть. Қолым қашы. Ана болды ма? Мен енді алатын. Все, все, бауырым, дым жоқ бүгін саған. Сен азыңмен көй. Мұны әдемі ауыл екен де. Ауыл екен, әдемі екен. Мен бүгін өзіме қамал салатын боламын. Ал бізде как раз мечіміз бар. Тезірек отырсек. Оп, оп. Мына ішке қамал салуым кету. Салайық. Сосын уже ете береміз ары қарай. Міне көл ғой кәдімгідей. Ой, мына үйдің біреуінде қона тұрайын әше. Оға дейін нормально дамимыз. Жетелдер, сендер кетіп қалмаңдар. Қазір қайда қамал саламыз? Давай мына жақтан басып салайық та қамалды. Шаң көріп жатыр. Жақтан қамал салады екенбіз. Осы жақтан саламыз. Как раз дәу екен де. Үйлерде тұрмаймыз ондай. Кет, кет, кет. Ой, жақсы. Бір, ойбай, ойбай. Екі болды. Спокойно өлді. Бүгін азық болады бізге енді бір жұмысы. Аттар жүр екен. Кет не? Ағаш жолайық. Тезірақтап. Тезірек сындырамыз. Ой, тезірек сындыр. Оп, оп, оп. Давай, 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 давай. Делай красиво. Сындырамыз. Кішкентай үй саламыз алдымен. Сосын барып саламыз ғой қамал. Алдым. Домик, то есть. Я давай, давай, давай. Мына жаққа приказ. Домик саламыз, мына қараңдар. Жерге отырып кет. Өте крутой, крутой конкретно. Ана пара бойы жаққа. Давай, давай. Қызық рамай, жақсы қателес. Уайымдама, по-любому теңгелес. Мына жақта екі үйді, короче, бүйтіп қоршаймыз ғой, жеги. Екі үйді. Іштеден еремен ғой. Неға сосын жеті кіргізе алу керек бізге. Сосын жан-жан жауып болайық алдымен. Бізге кирка как раз керек. О, как раз бұл шықты. Сындырып алайық тезірек. Қой, ала сал, қалса мен үстіне. Қой, осыны. Тезірек сындырып сындырып алайық. Сындырып, Ерасыл дей береміз сосын. Аты Ерасыл емес, Ерасыл қиындап дей береді. Тезірек сындырамыз. Оп, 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 тезірек қамал тастайық та жетіден қастарына. Қазір осы жетелерді осы жаққа қамап тастайтын боламыз. Мен саған қамалға қамап тастайтын боламыз. Онда кеттік. Қамалымыз сала берейік бас жағы. Оп, оп, оп. Андай факел макул жоқ па екен? Тағы раз обсидиан керек. Сосын сындырам ба деп жүремін, тауып алып. Ана ой, нет, неге керек еді? Неге керек еді? Стол зачарованияға керек, как раз обсидиан керек еді. Секір секір мініп кетейік. Мына өте мінеміз. Мына өте мінейік. Как раз бұл өзіне бір ста жинапты. Нормально, жетеді, жетеді. Оп, оп. Мына көмір сындырайық. Ой, жақсы. Үттен жүрсеңіз. Wi-Fi бар ма? Wi-Fi бар ма? Wi-Fi қосылып тұр ма? Әтесін әтесі. Ойлайсыз, Wi-Fi бар ма, қосылып тұр ма? Суық па неге? Суық сияқты ғой, былай қарасаң. Ногамаш просто. Ана жаққа қамал салайын деп жатырмын ғой мен. Сен сөйтіп жүргенде бауырым. Қаштан бастап салайын қамалды? Мына беттен бастап салайын, давай. Мына беттен бастап салайық. Оң жаққа кет, мына жерге бүйтіп түсейік. Вот, короче, қамалым ше, жеги. Мына жақтан бастап салайын деп жатырмын. Алдымен салайын де, андай мындай. Мына беттен бастап деп кетеміз. Бүйтеміз, бүйтеміз. Ой, кеттік. Жайырақ қойшы. Оп, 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 оп. Мына не сатыл деп жатқанбыз қазір. Е, абай дейін жеттік бана. Соншалықты ұзын қамал болады біздің қамалымыз. Мына жақтан кіретінді жасайық та. Оп, давай, давай, болды. Ай, кете береміз енді. Жолдарына қарамаймыз ғой ше, бүйтіп құйып құйып кете береміз. Сынып сынып түсіру. Оп, давай, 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 давай. Ты красиво. Жартысын алып тастадық. Жетеді қалай кіргізу керек екенін білемін. Короче, главное, морковь сақтап, соның артынан келеді өздері. Ше, сөйтіп сөйтіп кіргізе аламыз. А, или андай, ой, қашты. Не еді андай? Жанын қалатын саламыз. Давай, давай. Түн болып жатыр, кеттік, кеттік, үйге кіріп ұйықтап алайық. Мына жақтан екі есік болады, как раз. Жаңа бірдей ма үйлері? Ақымақ. Біреуінің үйіне барып ұйықтап алайық. Мына жақта үй бар, как раз. Жетелер бүкіл бұл жақта ұйықтап жатқан жерде үш. Жетел? Жоқ па екен? Кеттік, онда біз ұйықтап алайық. Ой, жақсы. Когда здесь? Сен жақсы жібер. Баратын. Короче, мына жаққа келдік. Жаңа шешесі. Ұрымыз жүр ғой. Кек кішкентай екен. Қана отау. Тезірек, тезірек істеп істеп. Сиыр бітіп қалды үш. Жақта бар екен. Асфальтты түсеміз ба? Түсуге желание жоқ. Бірақ түспесең бұл жоқ. Железо жоқ болады. Оп, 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 астыға кеттік. Қап-қара ғой асты. Жақта қаза берейік онда. Бізге тас керек, қамал. Сосын let's go. Қоямыз. Тезірек, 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 тезірек сындырамыз. Астыға жол салып қойып. Отырма дедім, уш. Саламыз. Оп, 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 оп. Негізі оны ағашпен де сала беруге болады. Сондай да бермесе болды ғой ең бастысы. Зомбилар ес сындырады да міне. Кет, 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 міне жартысын ағашпен салып кетуі мүмкін. Бит-бит саламыз. Жақын кете беру керек қой бізге. Оп, тураймыз, турлаймыз. Ой, маған салайын. Мына алдыда яма бар екен. Алдымызда яма. Оп, оп, оп. Ей, салынсайшы бауырым. Желді аламыз. Ол көтек қоямыз. Ой, мынау. Сындырамыз. Жоқ болады уже. Мына жақта қасымызда нормально бар екен ғой. Кет, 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 мына жақты сындырамыз. Жақтан басып кете берейік та астары. Міне как раз керек зат бізге. Как раз керек ше осы. Теріс қуанып қалдық та ше осыны. Кәдімгідей керек болды. Неге керек болады. Ебать, ма. Ойбай, дауысын көрдіңдер ғой, бауырлар, ай! Міне дауыстарға мән бермеңіздер. Болып тұрады, болып тұрады, болып тұрады. Болып тұрады, болып тұрады. Бұл да болып тұрады. Не істемейсің енді, өйстіп істейсің. Ой, жақсы, жинап қалды да. Еле, мында да тасты. О, болды, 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 үн өшті. Аптек былай. Неме, екі сақ қазып аламыз ғой деймін де, мә, кирка сынады. О, бұл. Сынып тұр ғой, кирка сынғанша істейміз енді. Қанша жинаймыз, сонша аламыз ғой. Қол істеп тек қой. Қолды сындырып, сындырып тек ас. Негізі ағашпен де істеуге болады ше негізі бізге. Тілді ұйықтайтын жер салу керек еді. Мә, оның бізге екі үш итер керек те. Қастарына үй салып береміз ғой. Көбірек үй салатын жеріміз білмеймін. Нақтысын білмейміз. Кирка қашан сынады деп күтіп отырсыңдар. Сында міне. Кет, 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 кет. Мә. Болды онда. Оп, аламыз. Вот все жақтан шығамыз. Спокойно шығамыз, келеміз. Секіреміз, секіреміз. Бит-бит келеміз. Қаяқтан бітті? Мә, оны ояға не апарып қойып кеттік онда. Соған жетейік енді. Мына бір сағат енді бүйтіп отырамыз ғой енді. Жартылай салу керек еді. Ағашым көк сияқты ғой. Ой, тасым. Бізде тас та жоқ. Ямаларды да салсайық та бүйтіп. Кішкентай қылуға да болады. Просто өзіміз өмір сүреміз. Жақсы. Давай, давай, делай красиво, костер. Мына аяқтай салайық. Негізі. Істейміз, конечно, так точно. Тағы істейік. Не істейміз біз? Сені қоямыз. Басамыз. Кирканы таңдаймыз. Қайда киркамыз? Келе, сиырым. Келе ғой. Азғын болып түсе ғой дейміз ғой. Ана жақта тамақтар керек болады бізге. Железный кирка болғанда да кетіне қасып етейік. Болды ше, кеттім. Кетсін, сиырды өлтіріп тастадық как раз. Жолында келе жатыр екен. Енді кеттік. Мына жаққа барамыз. Барамыз. Мынаны басамыз. Қоямыз, басамыз, хоп, басамыз. Қамалын де болмайды ғой. Бүйтіп қоя саламыз. Моб өте болмаса болды ғой негізі, достар, айтыңызшы. Моб өте болмаса болды ғой. Ең қысқасы сол ғой. Біздің мақсатымыз мобтар өтіп кетпеу үшін саламыз ғой. Мұндай қамал демей қояйық та, нормально. Қамал пойдет. Жарты жағын ағашпен сапсайық. Сындырамайды ағашты мобтар. Достарым көреді дегендей. Оп, оп, оп. Оп, оп. Яғни жарты жерден ағашпен. Қаз жүретін уақыт жоқ, короче, бізде. Мен қараңдар, ал жарты жерден ағашпен сап тастадық. Сиырларды өлтіріп тастайық. Көтінен келіп кіре салғанда өлтіріп кетеміз. Ей, лақтыра бермесе, келе салсын. Лақтыра береді, лақтыра береді. Немене лақтыратын зат па? Аяғын не қылып түсіріп жатыр? Аяғына жауып қоямын. Ей, сен Қашы сен саумысың, бауырым. Сындырып, сеп, сындырып, сындырып кетсек. Үш сақ аламыз ба? Үш саққа жетпейді, но пойдет. Жарты жерден ағашпен істейміз ба? Ең мобтар өтпейді. Мен қалай бір бункер саламыз бүйтіп. Бункер, нас бункер деп қоямыз ғой. Сол кезде ағаш көп болады, ой, тас көп болады. Тас талпадан керек бізге. 2-3 адам кетеді ғой, короче, шахтаға ше, 2-3 адам кетеді. 2 адам мүмкін, 1-2 адам кетеді, 2 адамдай. Қалған ағаш шауып, сөйтіп, нормально. Вообще көп адам ойнау керек ше, вообще сол кезде топский болады. 3-4 адам ойнасаң, не пойдет, да? 4 адам, 5 адам ойнаса кайф. Просто кайф қой. Ойлаңдар, 3-4 адам ойнайсыңдар. 3-4 кайф. 4-5 адам ойнасақ, одан да кайф. Короче, қарасаңдаршы, қалайсыңдар десеңдер. Бір рет кетеді, бір адам шахтаға кетеді ғой, 2 адам болсын. 2 адам, короче, шахтаға кетеді. 2 адам ағаш шабады. Бір адам үйде істейді, әне. Или тамақ өлтіреді дегендей ғой. Ондай проблема деген ғой. Кайф та кайф. Достарыңмен ойнасаң. Сындырамыз енді. По-любому сендер. Лес, өміріңе не қателес, міне, өлең білмесең ғой соны. Еситлай, өмірімай, міне кітірәстің. Мамасын деген кіләсің. Енді өлең білмейтіндерге жіберсем, мен сияқты айтсын. Ей, сетілей, қызың өмірім-ай, міне қателесің. По-любому, қателесің. 1, 2, 3. Сын давай, я. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Айттым ғой, 3 деген сынау. 2 блок жетпей қалыпты да, 64 күн. Мә, түн болған ғой. Қараң, түн болды. Түн болды ма? Чё-то көзім и қалай жазам, әлі түн болып жатыр, кеш болып жатыр ғой. Мына қараңызшы, шедевр, швед, шедевр, білмеймін мен қандай екенін. Шедр, иә, шедр әдемі ғой. Атырау сиыр деп тамақ жіберейікші. Өлең үйге келейік, ұйықтайық. Біз жетелдер тұрған жерде біз де тұрамыз. Неге десеңдер, осы жетелдер бар ма? Жетелдер бар ма? А, бар екен, бар екен. Бір жетел бар. Бұған грядка істейтін жерде. Тағы бір жетел жоқ па? Ауылда вообще жетелдер азайған ба, көбейген ба? Азаюы мүмкін олар. Төсек. Төсек қарасам бүкіл үйде. Негізі. Төсек болу керек, пойдет. Я бізге қойлар керек болады. Как раз үйдің алдында бір екі қой жүрген. Жетелдер төсек керек қой. Бұл жақта тұрады жетелдер конкретно. Ей, андай керек. Төсек. Қалған жетелдер өзі жүре береді ғой. Жетел бар ма десеңші, вообще. Көрінбейді қазір. Жетелдер жоқ болып кете берді, не жоқ болып кете берді, жеке комментарий жазып көріңдерші. Бір күн болады да, бір күн жоқ болады. Неге олай? Әне, қара. Қалай қарай қойып жібердім. Бүйтіп қоятын адам ғой. Просто. Кирка жасай береді, кирка. Ну, ешек кирка жасатқызады ғой. Ай, ситілай, қызым өмірім-ай, білесің. Білесің. Өлең айтпай қояйыншы мен. Ситілай, қызым өмірім-ай. Неге комментарий жазып кетіңдерші, неге жетелдер жоғалып кете береді? Комментке жазып кетіңдерші спокойно. Өйткені былай жоғалады, былай кетеді, олар бұл жаққа кетеді, анандай кетеді, мына жаққа кетеді дегенде. Бізге жетелдің грядкалар керек. Мына жаққа жетелдер өмір сүреді, сол үшін, короче, оларға не керек конкретно? Грядка керек. Сол грядка жинап жүреді. Негізі сондай болу керек қой да, жетелдер. Грядка жинап жүру керек қой. Мына жақта как раз сол осы жаққа жасайын ба грядканы? На. Короче. Мына жақта да көбірек сиыр жүр. Екі сиыр жүрсе, ол бір-ақ сиыр жүр атасың. О, ар жақта тауықтар, қойлар, мүге тауық ұқсайды. Кел, сиыр, кіресің ба үйіме? Үйге деп ма, қамалма. Кірсең өкінбейсің, бауырым. Сиыр, өкінбейсің. Мына үй жағын біреу бір жақ тас, бір жағы бас болып кетті ғой. Мына жақтан ала берейік те тастар. Мә, тас жетпей жатыр. Тас жоқ болып жатыр. Кетті, өзіміз мынандай жалғастырып алыптық қой. Басқа жақтың істеп кетті ғой. Кеттік. Әлдеге толпадан жасағасын түсірмеймін ба да, толпа қандай. Короче, достар, бангладеше үйге кеп, үйге деппін ғой. Короче, далаға шығып бара жатқанмын ғой, екі ұстап жинап. Мына жаққа бүйтіп кеп қалам, бүйтіп кеп қалам. Мына жақта крипер тұр, қашып кетемін, бірақ сонда да жарылады ғой крипер. Сосын жарып кетті, сосын мына жаққа айырылды ғой, көтеріп қасым. Не мынау енді? Крипер осының киімді ала емес ше. Ала кетті. Не мынау енді? Не істеп тастады енді крипер? Кіретін жерім ғой. Аңқайып тұр, мынаның бәрін қойып жібердім. Тупиц. Енді міне, мына жарты сетін істейік, достар. Болмай кетті. Мә, осындай қояйын. Кирка жоқ кезде осылай болады енді, бәрі тұра берсін. Естілай, қызым өмірім-ай. Айта қойшы да ол өлең. Жота. Естілай, естілай деп кетті ғой. Өмірім-ай деп жатырмын. Жететін шығармын, аста жетпесе білмеймін енді мен. Тоңдырып тастағым, тоңдырып. Онымыз ақ шығып кетті. Әдемі істеп жатырық та қамалымыз. Енді үш блок қой көтереміз. Не, ойбай, 4 блок көтерсең, вообще аяқ қиналып кетесің. Ең бастысы көтеруіш бауырым. Көмектесетін адам жоқ та. Осы ғой енді ешкім көмектеспейді. Менде ешкім жоқ, менде көмектесетін. О, кеттік, тура мен басып ейік. Көмектесетін Галина да, Кәусар да, Ернар да жоқ. Тек көтек. Айтып отыр ғой, көмектесетін ешкім жоқ. Мал. Гелені жүр деймін. Үшеу қалдыру керек бізге. Жетпейтін, жетіп тұр екенбіз ғой. Мә. Қағаши, Минато. Хоп, кек, жетті міне, мынандай қылып салдық қой. Есік салу керек енді. Екеу қалды ғой. Онда екеуін бүйтіп сындырайық, мына екеуін. Жеті сындырамыз. Тек қойсай. А, болды. Әне. Енді ағаш керек, мына үйдің орнына ағаш бар емес пе? Қамалды бірінші рет салады. Соншама ағаш кетеді деген ғой, е? Енді қамал сала алмаймын. Міне жетелер тұратын жерде. Просто өзіміз де тұрамыз дедіміз да. Өз еңбегіммен, өз теріммен салдым ғой. Қолыммен шаптым сені. Міне, ашка просто бәрін көрдіңдер ғой, бір андай қойылып кетті да, тас сол қойылмаса, менде үшеу болатын еді. Үш андай болады, сосын қаза беретін едім. Просто қойып кетті да бәрін. Еле-еле өлтіріп тастаймын. О, сиырлар, тағы одан шығады ғой мына. Келе бауырым. Кеш, кеш, кеш бауырым. Мә, болды. Спокойно, рахмет бауырым мен. Тезірек айтқа қайту керек. Атқа қайтқан соң бірде жетілерді кіргізе алу керек бізге. Морковым бар, морковты лақтырып, лақтырып, бір-бірден лақтыра берсең, өздері келеді ғой. Морковка жүреді мына жақта бір. Сөйтіп соған барып, мына кіргізе аламыз де. Үйге. Мына жақта ғой. Мә, әдемі болып отыр да кеш. Мына жаққа кеттік, кіреміз, мынаны басамыз. Есік істейміз ең бастысы. Екі есік керек. Алты есік. Ана екі есік кетсе, ана екі есік кетсе. Төрт есік кетейін деп тұрған. Екі есік артық қарады. Тағы екі есік істеймін. Ұйықтап алайық, қазір азанда істейміз ғой. Істейтіндеріміз. Тезірек секіріп, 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 секіріп барып, барып алайық. О, мына көз соғырады, досыңды белгіле десе. Алайық, алайық деген. Еш қой. Маңға тамақ керек, вообще андай істемедік қой. Бүкіл андайымыз мына жаққа кетірдік қой, қамалымызға. Бүкіл тасымыз. Жедел бауырым. Вставай, бауырым. Азанда тұршы. Мәке өлтіреді ғой мен. Жедел. Кешір бауырым, өліп кетті. Енді маған азанда енді кім келеді? Так, точно. Е, жедел өлтіріп тұр. Ойбай, бисмилла. Ә, қайдасың? Кім еді анау? Атың кім еді? Өтіп жатыр жетелдерді. Жетел ме? Қақа келеді мына? Оп, қашып, қашып кетеміз азан. Ұйықтап. Мә, жетеліміз өлтіріп жатыр. Прикиньте, жетелді өлтіріп жатыр. Кім бұл? Азанда тұрайын. Иіс кетемін қазір, жерді иіс кетемін. Келіңдерші, кәдімгі қайсысы бәрін тұратын қайсысы? Жетелге тиісіп, ана келші. Келші, әтәрсің, қақып отырсың. Құр бар. Өз үш ақ қыз. Мә, спокойно. Ай, бай. Ебать, достар. Короче, шамал. Ебать, құлақтан. Ши, қатты атқан жоқ па? Шырқылдап жүрді оны. Бір білеп алып аламыз. Короче, достарыммен бөліп алдым. Келеді, көрдіңдер ме? Логика менде. Ойбай, бауырым кешір. Бере сал маған. Өзім қалдым сатырмын. Енді андай емес пе? Ой, пана. Бұны как раз ане жасау керек. Отыратын ет аты. Достар, домалақ бастар. Бізге мынандай есік керек емес қой. Есік алып тастау керек бізге. Тез арада алып тастау керек. Бүйтіп ысқыртын кіреді, бүйтіп басады, шығады. Шығып кетеді ғой, жетелі. Онда болды, онда. Железо табу керек бізге. Менде логика бар. Қазір қараң, мына алайық, екеу істеп алайық, екеу істеп алайық, кеттік енді. Екі жетел әкелеміз. Екі жетел әкелеміз. Бір келе жетер. Сен андайың жоқ, кеш. Сен кеш, сен кеш. Болды, все, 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 все. Жүр, бауырым, қорықпа. Ой, сен мен аяғым саудасы келіп тұрған. Давай, давай, жүр. Мен өйстіп отырып қалмаймыз да тәрізді. Қамалға дейін жетіп алайық енді. Ой, короче, қайда қамамыз? Как раз астта тұр екен, есікте кеттік енді. Мұн жақтан өте алмай жатыр, ә? Қараңдар. Мына жақта. Енді. Мына жақта өтпейсің ба не? Мен өте алмаймын. Қой қой. Тауық құш па? Лодку. Қараңдар, логикамен. Өтік. Қоймай ма не? Нан енді. Нан қойдың ба не? Білмеймін. Кім қосты? Кім қосты? Мұны неге өтпей тұр? Папаң қосты ма? Сендер мұнда хоп, хоп, хоп деп басып қойып. Бауырым мен, сен қалай шығасың? Салют атқан сияқты болды ғой. Краска, ақ краска. Сындыру керек. Бауырым, қалайсың сен? Жақсы ше, бауырым. Лодкаман бере тұр. Сынбайтын лодка екен өзі де. Давай сыншы! Бәсе сын. Тұра берсінші. Как раз, келе, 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 келе. Қайда, қайда, қайда? Ая, жерге түсіп отырсың, мына жер құтылып жатыр. Енді сен енді өлең ба? Әйтеуір құрып бара өзің. Сенен сұрамаймын ғой, не істейді екен. Сен крутой, крутой емеспіз да. Мә, кім мынау?